Армысыздар, ардақты ағайын, Жетісу арнасының эфирінде жұмыспен қамту жол картасы 2020 бағдарламасы. Ақпараттармен таныстыратын мен Айзада Оразалы. Жұмыспен қамту жол картасы аясында Алматы облысында қазірге дейін 19240 жұмыс орны ашылды. Ал жұмыспен қамтылғандар саны дәл осыған теңесті. Оның 9471-і арнайы орталықтар арқылы қабылданған. Мемлекеттік бағдарламаның шапағаты шекаралы шеткері аймақ Райымбек ауданына да жетті. Қызыл шекара Жамбыл ауылдарына көптен күткен ауыз су кіргізілді. Оған қоса Сарбастауда су жаңа балабақша пайдалануға берілді. Келесі сюжеттен көрейік. Бұл күні шекараның шебінде орналасқан Қызыл шекара ауылы тұрғындарының қуанышында шек болмады. Ауылға сапалы ауыз су келді. Кеңес кезіндегі ескі желі тоқырау жылдары тозып кеткен. Сонымен тұрғындар әр жерден құдық қазып, арбалап су тасып ішіпті. Енді міне биыл жұмыспен қамту жол картасының игілігін көрді. 297 миллион теңге ақша қаралып, осы ауыз су жүйесіне 9 шақырым жерге су жүйесі тартылды. 82 құдық орнатылды. 200 кубтан 400 кубқа резервуар қойылды. 1800-ден астам халық тұрады. Су толық қамтып отыр. Ауыл тұрғыны Алмагүл Мұсабаева бұл күнді 30 жыл күттік дейді. Шүмектен сарқырап ағып тұрған сапалы ауыз суды көргенде қуанышында шек болмапты. Енді талай арбаның дөңгелегін өз қолымен тоздырған қиын күндер тек естелікке айналды. Суымыз да тоқтамасын, өміріміз де тоқтамасын, су тіршілік көзі, сусыз адамға өмір жоқ екен бәрімізге таныс, біліс. Сондықтан мына таза суға жетпейді, күнде үйден даладан тасығанша далаға да шықпайтын болды. Үйіміздің температурасы да жақсы, ыстық суда, суық суда, өзіміздің жағдайымызға байланысты бәрін қосып алдық. Рахметіміз шексіз. Байынқолдың бойындағы Жамбыл ауылында өмірі ауыз су жүйесі болмаған. Тұрғындар тіршілік нәрін өзеннен тасып, немесе құдықтан алып күнге ішіп келген. Бұл күні жамбылдық ағайын ішінде ақ түйенің қарны жарылды. Шүмектен аққан тұнықпен тұңғыш рет шөл басты. Біз суда мойынға әкішпен іліп, суды өзеннен тартып, емесе тәшкімен тартып ішіп кесек, бүгінгі күні міне халқымызға шүмекпен енді үйден су ішетін болдық. Қандай қуаныш, қандай береке. Ел жұртымыз аман болсын, тәуелсіздігіміз мейрамы құтты болсын. Осы уақытқа дейін ауыз су жүйесі болмаған, осы 2020 жылы жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасы аясында 370 миллион теңге бөлініп, бүгінгі таңда 14,5 шақырымға ауыл ішіне ауыз су жасалынды. Халық ел игілігіне үшін ауыз су толығымен қосылды. Мұндай мерекеде балаларға сыйлық жасамай болсын ба? Сарбастау ауылында 50 орындық бөбекжай балабақшасы бүлдіршіндерге есік ашты. Қосқабатты нысан кеңес кезінде жұмыс істеп, кейін жабылып қалған екен. Енді міне қайта жаңғырып, сәулеті келіскен еңселі ғимарат ел игілігіне берілді. Енді бұрын балалар бұл уақытқа дейін ешқандай балабақша болмады. Әр балалар үйінде болды. Енді осы жерде балалар осында болады, тәрбиеленеді осы жерден. Біздің болашақ па бала деген. Осындай дүниеге қазір бүткіл ауыл қуанып, ауыл қуаныштарын білдіріп жатыр қазір. Ал аудан бойынша тышқан жылдың соңына дейін тиянақ табатын шаруалар тағы да жоқ емес. Жыл соңына дейін Саржаз ауылындағы 140 орындық балабақша күрделі жөндеуден өтіп пайдалануға беріледі. Қарасаз ауылындағы мәдениет үйі күрделі жөндеуден өтті. Мұқағали Мақатаевтың мемориалдық музейі күрделі жөндеуден өтті. Сонымен қатар Саржаз ауылындағы, Ақпейіт ауылындағы ауыз су құрылыс жұмыстарын, Тұзкөл ауылындағы кішігірім ауыз су жұмыстарын аяқтадық. Осының барлығы халық игілігіне биыл пайдалануға берілетін болады. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Қарасай ауданының Береке ауылында мәдениет үйі ашылды. Ғимарат 28 жыл қараусыз қалған. Биыл жұмыспен қамту жол картасы аясында күрделі жөндеуден өтті. Мемлекеттік бағдарлама берекетін енді ауыл тұрғындары көреді. Нысанда мерекелік жиындар ұйымдастырып, демалыстарын тиімді өткізеді. Салтанатты шарада аудан басшысы мерекеліктер қуанышына ортақтасты. Нысан құрылысының сапасын жоғары бағалап, тұрғындарға мәдени ошақты күтіп ұстауды тапсырды. Жандарбек Далабаев айтқандай, мұндай нысандар ауыл тұрғындары үшін өте маңызды. Ал жастар енді бос уақыттарын пайдалы өткіз алады. Айта кету керек, ғимарат жөндеуге 726 миллион теңге бөлінген. Жалпы облыста жұмыспен қамту жол картасы бойынша биыл 60-тан астам әлеуметтік маңызы бар жоба жүзеге асыпты.
Жұмыспен қамту жол картасы аясында кегендіктер де қуанышқа кенелді. Ауданда 5 бірде білім нысаны жаңартылды. Жылсай ауылындағы Майлорманов атындағы мектеп күрделі жөндеуден өтіп қайта ашылды. Тұрғындар қуанышын әріптесіміз көріп қайтқан екен, сюжетке кезек берейік. Бұл жылсай елді мекендегі Майлы Орманов атындағы мектеп 320 орынды. Салынғанына жарты ғасырға жуықтаған. Дегенмен бұған дейін мардымды жөндеу көрмепті. Жол картасы аясында қайта жаңғырды, толық қанды күрделі жөндеуден өтті. Заманауи құрал жабдықтармен толық қанды жабдықталды. Осы мақсатта мемлекеттік бюджеттен 421 миллион теңге қаржы бөлініпті. Енді өте қуаныштымыз, мына бүгінгі шара өз деңгейінде. Осы көпшіліктің ауыл жұртшылығын күткен қуанышы 45 жылдан кейін мектебіміз жаңарып, жасарып, жаңа кемелденіп отыр. Осы қуанышты барлық аудан әкімдігі келіп бөлісіп, қазіргі карантин талаптарына сәйкес, қазіргі біраз өте көп адам жинамай осында өткізуге тура келді. Ауыл үшін үлкен қуаныш. Мектебімізде қазір 280 бала білім алуда, және шағын орталығымыз бар. Осы жалпы 300 бала білім алып тәрбие алып жатыр. Жалпы өте қуаныштымыз. Енді білім ұрпағымыз көп болсын. Салтанатты ашылу рәсімі аудан әкімі Талғат Баяділовтың қатысуымен өтті. Әр сыныпты аралап құрылыс сапасын бағалады. Сондай-ақ аудан басшысы жергілікті бюджет есебінен білім мекемесіне 5 компьютер сыйлады. Тағы оқушылар қауіпсіздігі мақсатында мектеп ұжымына газель көлігін тарту етті. Үкіметтің бағдарламасы бар, білім бағдарламасы. Сол бағдарламада қала мектептері мен ауыл мектептерінің арасындағы материалдық техникалық базаның жаңағы бірдей болуына көп көңіл бөлінеді. Міне мына мектепті қаланың кез келген мектебімен салыстыруға болады. Енді бұл жердегі ұстаздардың жаңа жетістіктерін, оқушылардың жетістіктерін көріп біз риза болып отырмыз. Одандары білім сапасына көңіл бөліп, жақсы тәрбие беріп, оқушылар тәрбиелейді деп мен сенемін. Жылысайда жұмыспен қамту аясында тағы бір нысанның құрылысы аяқталуға жақын. Яғни ай соңында 90 орынды балабақша ашылады. Бүгінде құрылыстың 90% біткен. Мердігері «Строй индустрия» компаниясы. Жобаға 270 миллион қаржы бөлінген. Меруерт Қыдырбайқызы, Адель Ақжаркенова, Ерболат Антелев, Жетісу телеарнасы. Айта кетейік, жоба бойынша орташа жалақы 89242 теңге. Ал облыстағы жұмыспен қамту жол картасына қатысты өзге ақпаратпен келесі апта бөлісеміз. Аман сау болыңыздар.